Құрметті көрермен, ассалауму ғалейкум. Жаз келді. Жазбен бірге оқушылардың көптен күткен жазғы демалысы да келіп жетті. Міне осы уақытта балақайлар ата-ананың қарауынсыз қалып жата және осы ретте олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесі өзекті. Ендеше бүгінгі тақырыбымыз осы. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің балалардың құқықтарын қорғау комитетінің басқарма басшысы Қошқарова Гүлнәш Хамитқызы. Гүлнәш Хамитқызы, студиямызға қош келдіңіз. Уақыт бөлгеніңізге рахмет. Сәлеметсіз. Жаңа енді сөз басында атап өттім. Жаз келді, балалардың жазға демалысы да келіп жетті. Жалпы ұйымдастыру шаралары қандай деңгейде, қаншалықты жүріп жатыр жалпы? Енді бір неше күн болды, балаларымыз жазғы демалысқа шықты. Бір жағынан ол балаларға, балалар үшін үлкен қуаныш, а біздер үлкен үшін өте жауапты кезең. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, балалардың қауіпсіздігі жаз кезінде сапалы жақсы демалуы ол үлкендерге байланысты. Үкімет тарапынан, мемлекеттік жауапты органдардың тарапынан оған бірнеше шаралар бәрі ұйымдастырылып жатыр. Балалардың жазғы демалысы сапалы, жақсы, сонда есте қалатындай өту үшін. Жазға демалысты біз осы яны өзі қаңтар жаңа жыл басталғаннан бастап дайындалу басталды. Ол дайындалу осы сәуір айынан жаңа лагерлердің қандай дайындығын, лагерлерді қабылдау, ол қабылдау комиссияларды құрылды. Оның ішінде ведомство аралық комиссиялар, оның ішіне әртүрлі жауапты органдардың кісілері кіріп, сол бәрі комиссия сыртқы лагерлерді, ашылатын лагерлерді зерделеп, ертең олар қаншалықты балаларды қабылдауға дайындығын тексеріліп отыр. Сол жұмыстар ол алдына алла бәрі істелініп жатқан жұмыстар. Балалар сабақ оқып жатқанда оған жауапты органдар олардың жазғы демалысын сол алдына алла ойлап дайындалық жұмыстар өткізіліп жатты. Енді қанша лагерь бар? Енді өңірлердің ақпараты бойынша биылғы жазда біздің балаларымыз үшін 14800-ден астам лагерлер жұмыстарын жасайды. Оның ішінде 2000-нан астам шатырлы лагерлер, сосын 12700 мектеп жанындағы лагерлер жұмысын, ол мектеп жанындағы лагерлерге жоспар бойынша 1,5 миллион балалар барады. Біздің қала сыртындағы лагерларымыз бар, 225 лагер қаланың сыртындағы, солар бәрі енді балаларды қабылдауға қазір дайын. Енді 1,5 миллион мектеп жанындағы лагерге барады. Мектеп жанындағы, олар бәрі жалпы қанша баланы қамту көзделген? Қазір біздің жергілікті органдардың ақпараты бойынша біз барлық 1-10 сынып аралығындағы балалардың арасынан 92% жазғы демалыспен сол сыртқы лагерьларға бәріне қамтылады деген сондай ақпарат бар. Сонымен демалыс қашан басталады балалар үшін осы лагерьлерде? Лагерьлерде 1 маусым күні, халықаралық балалар күні, сол мерекелеудің аясында мектеп жанындағы лагерьлер өз жұмысын бастайды. Енді осы мектеп жанындағы лагерьлер қызықтырады бәрінен бұрын. Мысалы оның ақысы қалай болады, жалпы демалу мерзімі тоқталып өтесіз ба? Енді демалу мерзімі олар әрбір өңірлерде әртүрлі. Оған жергілікті органдар өздері со шешет қалай, не 10 күн, кейбір осы өңірлерде, мен білем, Алматы қаласында мектеп жанындағы лагерьлер жаз бойы істейді, кейбір өңірлерде бір ай істейді. Оған со таңғы 8:30-нан Астана қаласында таңғы 8:30-нан 2:30-ға дейін балалар лагерьде болады, екі рет тамақтандырады. Бірақ толық күн болатын лагерьлер басқа өңірлерде де бар. Олар Алматы қаласында, Павлодар облысында, олар таңғы 8:30-нан кешке 5-6-ға дейін балаларды сол демалыспен айналыстыратын лагерьлер.
мектеп жанындағы. Иә, осы ретте ақысына да тоқталып өту керек сияқты, өйткені бірқатар ата-аналар енді мысалы түсініспеушілік туындап жататын сияқты осы ретте, иә, қалтамыз көтермей жатады деп шағымдап жатады. Енді ең басты айтып өту керек, бізде бөлек категорияға жататын балалар, ол жетім балалар, атаның қамқорлығысыз қалған балалар, мүмкіндіктері шектеулі балалар, сосын аз отбасынан шыққан балалар, олар тегін қамтылады, сол лагерьлерде тегін демалады. Ал енді басқа отбасына ақылы болғанда, ақысын мектеп жанындағы лагерьлердің тек тамағына ғана төлейді ата-аналар. Тамағына. Ол өңірлердің тамақтың бағасына байланысты. Әр өңірде әртүрлі. Әр өңірде әртүрлі. Қазір мен қарасақ, 400-ден жарты күндік 200 теңгеден де бір күнгі 500 теңгеге дейін барады. Одан асқан жоқ. Со, ең қымбаты сол күніне 500 теңге ғой деймін. Оның ішіне сол тамағы ғана кіреді. Ал мектеп мұғалімдері, олар сол күні бойы олармен әртүрлі ойындар ойнайды, сосын тіл үйретеді, сол кружок дейміз ғой, сондай жұмыстар, үйірмелермен, үйірмелердің жұмыстары орналастырады, ал енді сыртқа шығуға, киноға, немесе тағы бір басқа жерлерге балалар, ол ата-аналардың келісімен мұғалімдер шығарады, бірақ оның бағасын ата-аналар өздері көтереді. Осы лагерлер тақырыбын жалғастырсақ, 225 қала сыртында лагер бар дедіңіз ғой. Соларға тоқталып өтсек, енді жалпы Қазақстан үшін бұл аз сан емес пе, 225 деген? Енді 225 лагерь жұмысын жоспарлап отыр деп бүгінгі біз сондай мәлімет бар бізде. Әрине, ол енді біздің бүкіл 5,5 миллион барлық бала Қазақстанда 0-ден 18-ге дейін. Ол көп емес шығар. Бірақ енді қазір бірнеше қарастырылып жатыр, бірнеше әртүрлі жолдары со балаларды со қала сыртындағы лагерьлерге шығару. Сондай сапалы демалыстарын ұйымдастыру үшін қазір бүгін де үкіметтің жиналысында осы мәселелер қарастырылды. Әртүрлі өңірлердің балалары басқа өңірлерге баруы мүмкін. Басқа лагерьлерге, лагерьлердің саны өңірлерде әртүрлі. Бір өңірде ол 4 лагерь болса, облыста келесі облыста 34 лагерь болады. Сондықтан бір жерде ғана болмай, жылдан жылға балалар бір лагерьге бара бермейтіндей, елді көріп, біздің Қазақстанның әр түрлі жерлерін көрген дұрыс деп министрлік сондай әкімдерге ұсыныспен шықты. Дұрыс, бұл енді ата-аналарға да байланысты шығар. Әкімдіктер өз бір-бірімен келісіп, балаларды басқа өңірлерді лагерьлермен солай ауыстырып отқан дұрыс деп, со министрлік сондай ұсыныспен шығып отыр. Баланың бір лагерьге бара бермеуін қадағалау енді ата-аналардың да мойнында шығар. Иә, ата-аналардың мойнында. Біз қазір бала құқығын қорғау комитетінің сайтына бүкіл лагерьлердің тізімін салып қойдық. Ол тізімде қандай лагерь, бағасы қандай оның басшысының ұял телефонына дейін жазып қойдық. Сондықтан соған шығып ата-аналар ең басты сол жаңа айтылып отырмыз, айтып өттік қой, жаздың өзі басталмай тұрып лагерьлерді қабылдау комиссиялар құрылып, оның бәрі рұқсат қағаздары беріліп солай ашылған лагерьлер, ең басты ата-аналар лагерь таңдағанда сол қағаздарды талап ету керек. Ең басты сұрау керек, қандай рұқсат қағаздары бар, санитарлық службадан, тағы пожарный службалардан, ол лагерь толық дайын ба екен. Сондықтан сол ертеңгі баланың сапалы демалуына ол да байланысты. Ата-ана қазір бағасына ғана қарамай, соның қандай дайындығына қараған жөн деп ойлаймыз. Енді осы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде жалпы қандай-қандай шаралар атқарды мысалы сіздің министрліктің тарапынан? Енді ол жағын министрлік болып ешкім бөлінбейді. Бүкіл жауапты министрліктер бірге осы ең басты, ең маңызды мәселе балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Сондықтан оған ведомствоаралық бірнеше жоспарлар бар. Оның ішінде білім министрлігі мен ішкі істер министрліктері қосылып жазылған балаларды жүзуге үйрету жоспарына дейін бар. Сол жүзуге үйрету жоспарының аясында
әрбір өңірлерге тапсырма ретінде мектептің әрбір мектепке сол өңірлерде бар бассейндерді тіркеп, график бойынша балаларды апарып, сол жүзуге үйретумен қамту сондай тапсырма берілген. Қанша бала қазір сондай жүзуге үйретумен қамтылып атыр, білім министрлігінің бақылауында. Осы мәселе бір үлкен сондай жиналыстарда бірнеше рет қарастырылып отыр. Өңірлерден мәлімет алып отырмыз, соны қандай сол қадағаланып отыр. Ең басты ол қауіпсіздің бірі ғой, балалар малтып үйрену, өз-өзін сақтап үйрену, соны ұйымдастырушын. Тағы осы біз жаңа айтылғандай, жаз басталмай тұрып, министрліктер бірігіп, класс сағаттарына, ата-аналардың жиналысына бәріне қатысып, ең басты балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету не үшін керек? Не керек? Не трагедиялар неден болады? Жанды үлкен кісі болмай қалады. Балалар өздерін қалай, өздерінің қауіпсіздігін қалай қамтамасыз ету жолдарын білмей қалады. Сондықтан соның бәрін алдына алу үшін сол ең басты ата-аналармен, балаларға жауапты кісілермен жұмыстар істелініп жатыр. Соның бәрі үлкен жиналыстар лагерь басшыларымен өтті. Осы жаңа айтқандай 225 сыртқы лагерлердің басшылары биыл сәуір айында Балдауренге жиналып, олардың алдында жауапты министрліктің өкілдері бәрі өз тарапынан керекті ұсыныстар берді. Бір емес бірнеше министрлік жұмылған дедіңіз ғой. Мысалы, денсаулық сақтау министрлігі енді баланың тағамына жауап береді жаңағыдай. Ішкі істер министрлігі оларды тасымалдауға мысалы қатысты, иә? Тасымалдау, сосынан алдын алу, өрттен сақтау бәрі, соның бәрін алдын алу, судан. Енді соның бәрі жұмыла істелініп отыр. Ең басты, бірақ жауапкершілігі, ата-ананың жауапкершілігін оны алып тастауға болмайды. Ең басты, баланың жанында жүретін сол ата-ана. Біз қазір жаңа айтылып атқан мәселелер, балалар әйнектен құлақ болады. Соның қазір әрбір министрліктің сайтын ашса, оның ішінде балалар құқығын қорғау сайтында ата-аналарға ұсыныстар тұрады. Не істеу керек? Әйнектің жанына диван қоймау керек. Әйнекті үстінен былай ашпай, үстінен ашу керек. 3 жасқа дейін бала сол 1 метр жерде үлкен кісінің жанында болу. Ертең суға шыққанда, демалуға шыққанда, енді жаңа айтылып атқан бүкіл трагедиялар неден болып жатыр? Оған дайын емес жерлерге апарады. Ешкім білмейтін необустроенный дейді ғой, пляжи. Соған барып балалар шомылады. Оны ең басты сол елдің, сол ауылдың үлкендері сол жерді қарап, балаларын еткені, бізге біздің елде бөтен бала жоқ. Балалардың, баланың қауіпсіздігі ол әрбір үлкен адамның жауапкершілігі деп ойлаймыз. Сондықтан ауыл болсын, ең басты сол ауылдың балалары шырап отырады ғой, сондай дайындалмаған жерлерге шомылып. Сондықтан сол ауылдың үлкендері өздері жинасын, ертең балалары шомылатын жерлерді қарап, қай жерге шомылдыр, оған шектеулерді қалып, ең жазыз басталмай тұрып, қарау керек деп ойлаймыз. Сосын жаңа ішкі істер министрлігінің өкілі айтып отқандай, үйдің жанындағы арық дейді ғой, соған балалар түсіп отыр. Оның енді қай мемлекеттік органдарды соған жауапқа тартамыз? Оған ең басты ата-аналардың жауапкершілігі емес пе? Түсінікті. Енді жақында мысалы батутпен жағдай тіркелді, иә? Сосын көшеге енді лагерлерде де мүмкін болар, бассейнге су құйып, жаңағы үстінде мысалы пластик, енді қайықпен балалар жүзіп жүреді, иә, кішкентай. Жалпы оған кім рұқсат береді, кім тексереді? Мүмкін лагерде де ертең сондай батут тұратын шығар. Вот осы 225 лагерь дедім ғой, қаланың сыртындағы. Оның 72-сі ғана судың жанында, судың жағасында. Қалғандары сондай бассейндермен, сондаймен ұйымдастырылған. Олардың бәрін ашылудың алдында жауапты органдар рұқсат қағазын беріп, бәрін қалай бекітілген, қалай тұрған, қай кезде шомылатын қадағалап. Лагерь, балалар үшін нағыз қауіпсіз жер ол лагерь. Өйткені ол жерде тексерістер өткізіліп отырады, қарастырылып отырады. И көріңіз, соның бәрі батуттар қалай тіркелген, бассейндер қай жерге қойылған, соның бәрі лагерь жұмысын бастамай тұрып қадағаланады. Ендеше ата-аналар, иә, осы мәселеге назар аударса болады. Егер
сол жаңағы лагерде осындай батут тұрған болса, немесе бассейн тұрған болса, оған рұқсат бар деген сіз құжаты берілді. Бар, оның бәрін тексеріп, тексеруден өтті деген сіз. Мен сізге айтайын, осы былтырғы жылдан бастап, осы лагерлердің қауіпсіздігін тексеру үшін қоғамдық комиссиялар құрылды. Әрбір өңірде үкіметтік тапсырмасымен қоғамдық комиссиялар құрылды. Оның ішінде үкімет емес ұйымдардың өкілдері, ата-аналар қауымдастығының өкілдері бәрі кіріп, олардың қолында олар сол зерделейді соның бәрін. Былтыр 12 мың лагерлер солардың зерделеуінен өтті. Олар со қараған сіз айталған мәселелер. Шомылдыру, шомылу орындары қандай, тамақтандыру орындары қандай, жату орындары қандай. Тәрбиешілердің тәрбие жұмыстарының сапасы қандай, соның бәрін осы қоғамдық комиссиялардың зерделеуінен өтті. Биыл осы жұмыс жалғастырылады. Ал енді бір өңірде 4 лагерь дедіңіз, бір өңірде 34 лагерь дедіңіз. Мысалы, оны тағы да кім реттейді? Жергілікті органның мойнында лагерь ашылу, жабылу ол жергілікті органның. Өңірлік жалпы әкімдіктер, енді сіздердің бастамаларыңыз осы жақтан, сіздер енді ұсыныс тастайсыздар, мысалы осылай ұйымдастырсақ, өңірлік әкімдіктеріне хаттар жолданады, жалпы олардың қолдаулары қаншалықты қазір сезіліп отыр? Премьер-министрдің өкімі бар. 2016 жылы шыққан, сойы жазғы балалардың жазғы демалысын қамту туралы сол өкімде әрбір министрліктің жауапкершілігі, жергілікті жауапкершілігі бәрі жазылған, сол арқылы ол жұмыс бәрі реттеледі. Бірнеше нормативтік құқықтық акті құжаттар бар, жалғыз хаттар ғана емес, оның үстіне енді хаттармен қадағаланады. Ол бірнеше жыл бойы ол қойылып, істелініп атқан жұмыс. Ең басты балаларымыз жазда аман сау, жақсы демалып, сонда есте қалатын жаз болса екен деп. Соған біз бәріміз бүкіл салса жұмысымыз жасап отырмыз. Жақсы, жақсы. Тамаша, рахмет, ендеше сіздеріңізге сәттілік тілек. Осы студияда тағы да көрісуге жазсын дейміз. Ендеше бұл лагерлердің енді қорытындысы бойынша мүмкін күз мезгілінде ме көрісіп, осы лагерлер маусымын, жазғы демалыс маусымын қорытындылайтын жағдайға жеткізсін. Рахмет сізге. Сізге рахмет. Сұхбат бағдарламасы осымен тәмам. Қошқарова Гүлнәш Хамитқызы, Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі балалардың құқықтарын қорғау комитетінің басқарма басшысы студиямызға келіп, жазғы демалысты ұйымдастыруға қатысты тұшымды ойымен бөлісті. Әзірге айтарымыз осы, келесі жүздескенше күн жақсы.